Ассамблеяның ұсынысы ұтымды, ал мемлекет басшысының шешімі көрегендік. Президент сайлауы еліміздің әрі қарай тұрақты дамуына кепіл болады. Елдегі қарапайым кәсіп иелерінің пікірі осындай. Қарағанды метал құрастыру зауытының іргесі 1963 жылы қаланған. Мемлекет қолдауының арқасында өндіріс бір сәтке дейін жұмысын тоқтатқан емес. Астанадағы Бәйтерек, Алматыдағы Көктөбе мұнарасы секілді бірнеше айшықты нысанның материалы осы зауыттан шығарылған. Мыңнан астам қызметкері бар ұжым сайлаудың өтуін бір ауыздан қолдап отыр. Халық елдегі саяси экономикалық тұрақтылықтың сақталуын қалайды. Бүгінгі күні жеткен жетістігіміз сол тұрақтылықтың арқасы. Ал оның көшбасында кемеңгер елбасы тұр. Қазір Қазақстанды бүкіл әлем біледі. Сондықтан ел басқарудағы тәжірибесі мол елбасы президент сайлауына өз кандидатурасын ұсынса екен деп тілейміз. Маңғыстаудағы ауыл шаруашылығы саласының мамандары да салаға көрсетілген қаржылай көмекке разы. Сондай ақ мұнда жерасты суларын шаруашылықта қолдану үшін де көп жәрдем бар. Жемісті бағдарламалардың одан әрі жалғаса түсу үшін олар елбасының сайлауға қатысуын сұрап отыр. Ауыл шаруашылық көлемінде мына агробизнес 2020 бағдарламасы, соның ішінде мына мал жайылымдарын суландыру, сосын мына өңірге асыл тұқымды малдар сатып алу, сол асыл тұқымды малдарды көбейту мәселелері бойынша өте тиімді бағдарлама болып жатыр. Сол себепті енді осы алдымызда болғалы тұрған Қазақстан президентінің сайлауына Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысқаны дұрыс деп есептейміз. Ал Виктор Звольский ақпараттық технологиялар саласында қызмет етеді. Міндеті техникалардың ақаусыз жұмыс істеуі. Ұлттық поляк азаматтың айтуынша, биыл сайлау өткізуге қолайлы уақыт және бұл қажетті қадам. Я думаю, президент назначил выборы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өте дұрыс шешім қабылдады. Сайлауда биыл өткізуді Қазақстан Халық Ассамблеясы ұсынды ғой, және оны барлық тұрғындар қолдады. Мәселен, менің таныстарымның бәрі осы шешімді құп көреді. Халықтың пікірін елеусіз қалдырмай, президентіміздің сайлау күнін белгілегеніне қуаныштымын. Сыр кәсіпкерлерде сайлаудың биыл өтуін қолдайды. Өткені қазір елімізде тыныштық орнаған, сайлау өткізуге қолайлы кезең. Ең бірінші, президентке деген халықтың сенімі, елдің бірлігі, елдің ынтымағы, әлеуметтік жағдайдың тұрақтылығы, экономиканың жылдан жылға дамуы, осының барлығы президенттің осы өзінің халықтың алдындағы үлкен жауапкершілігі, сол сындарлы саясаттың жасалып жатқан үлкен жұмыстардың арқасы деп түсінеміз. Шешен Ингуш ұлттық мәдени орталығының жетекшісі Сұлтан Картоев ассамблея бастамасы зор қолдауға ие болып, көпұлтты мемлекетіміздегі тұрғындардың тілегімен ұштаса түсті деп санайды. Инициатива Ассамблеи народа Казахстана. Қазақстан Халық Ассамблеясы бастамасы қоғамда саяси серпіліс пен белсенділік тудырды. Идея Абай Мұхтар Шәкәрім туған өңірде де ерекше қолдауға ие болды. Ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қоғамға, бүкіл әлемге тағы бір мәрте халықтың қалауы ең бастысы екендігін дәлелдеді. Халықтың тілегін жерге тастамай, сайлау өткізу туралы идеяны құптады. Былтыр Қостанай облысында құны 5,5 миллиард теңге болатын екі инвестициялық жоба іске қосылды. Нәтижесінде 250 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Сонымен қатар 156 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Әлеуметтік салаға әр кіргеніне алдымен қарапайым тұрғындар қуанышты. Елбасымыз егер өзінің кандидатурасын осы президенттік сайлауда ұсынса, сол дұрыс қой деп ойлаймын. Өйткені біздің елімізді Нұрсұлтан Әбішұлы сияқты президент басқарса, ол біздің еліміздің беделін арттыра береді, еліміздің құлаштап дамуына да бұрынғыдай септігін тигізеді деп ойлаймын. Жер-жерден келіп жеткен пікірлердің ойсар жері біреу. Саяси науқан елдің бірлігін бекемдеп, тірлігін одан әрі жақсарта түсері анық. Шынар Асанқызы, Қазақстан ұлттық арнасы.